Мысалы былтыр мен семьяммен Түркияға бардым. Журналистер бұндай сұрақ қоймайды. Құрметпен парламент сенатының депутаттары. Рахмет. Жазғы каникулда елде болдым. Елде елмен халықпен кездестім, кездесулер өткіздім, сайлауға қатыстым. Ел қай жақ деді? Түркістан облысы. Қай аудан дедіңіз, кешіріңіз? Мысалы. Қай ауданға да мен Түркістан облысынан сайланған депутатпын. Түркістан облысында тұрамын. Қаланың өзінде ма деген ғой? Не сұрақтар, мен соны түсінбедім. Не сұрақтар, қай жақта тұрасың, қай аудан? Кімсің сен, мен сені түсінбей тұрмын. Мен журналист, мен жаңа айттым ғой. Журналистер бұндай сұрақ қоймайды. Журналистер осындай сұрақ қояды. Сіздің әріптестеріңіз жаңа жауап беріп жатыр. Егер сұрақтарыңды мен өз басым түсінбеймін, мен егер керек болатын болса, облыста болған менің нелерім, бәрін, графиктерім бәрін сұрап алыңдар. Уважаемый Аскар Узакбаевич, первый президент нашей страны, лидер нации Нурсултан Абишевич Назарбаев. 25-ші июньде бастап, мұра жаман ауруменен ауырып қалдық. Атын атағымыз келмейтін коронавируспенен содан бір айдай сол аурумен алысып, бәлен дегенде қазір кезде есімізді жидік. Мен ауырдым деп сөйтіп жатқан жоқ, маған да Алматы облысынан, Алматы қаласынан, жаңағы стационарға жатуға, болмаса жаңағындай неше түрлі мәселелерменен маған телефон салып, хабарласып, бірталай кісілерді ауруханаға жатқызуға өзімнің тарапымнан енді көмек көрсеттім. Депутат ретінде сізге хабарласып жатыр. Сонда бұл ауруханаларда орын жоқ деген сөз бе? Әлде ауруханада адамдарды қабылдамай сондай бір заңсыздық болып жатқаны ма? Бұл қалай түсінуге болады? Енді орын жоқ болған кездерде болды. Тікелей жедел жәрдемді шақырған кезде келмеген жағдайларда болды. Сол енді Алматы облысы Жасыл ауданының қызымын. Осы жерде мен Ұзынағаш деген ауылда әкемнің үй-жайы бар. Сол жерге келіп жаз бойы осы жерде үйде боламыз. Содан кейін 12 сиырым бар менің. Бір сиырдың тұқымы ғой енді, бір сиырдың тұқымы. Сол бір сиырдан алатауский порода міне қанша бір 17 жылдың ішінде 12 сиыр болды. Енді арасында жек қоямыз ғой енді оны, арасында еркек малды. Соныменен сүтіміз өзімізде, тілеген сүтіміз өзімізде, құртымыз өзімізде, нанды жабамыз сана неге. Осы мәселелер заңнамалық тұрғыда шешілуі тиіс. Бізде тоқтатқан жоқ, бізде орта өзіміздің чат бар, басқа да коммуникациялық құралдар бар. Мен осы төтенше жағдайдағы біздің әсіресе медицина саласындағы заңнамаларды оқыдым, зерделедім, неге бұндай жағдай болып отыр, неге қымбат. Оның ішінде біраз жайттар ашқан сияқты болдым. Жақында бізде мынау денсаулық сақтау министрімен дистанциялық жиын өтті, кездестік. Сонда мен өз сұрақтарымды қойдым. Оның ішінде қандай құжаттарға көңіл бөлу керек, және оларды қайта қарау керек, және оған өзгеріс енгізу керектігін айттым. Дәрінің бағасына қатысты мәселені өзіңіз дәріханаларға барып білдіңіз бе, әлде сырттай бақылап па? Дәріхана, мен сізге былай айтайын. Менің өзім туған інім, келінім, менің анам бәрі ауырды. Коронавирустан ауырды, біздің енді отбасымыз шалдық болады. Жақындарымды көп сауығып шықты. Өзі халық маған өзінің қарсамасын жолдап отыр. Осының бәрінің нәтижесінде дәрі-дәрмектер бойынша мен қазір енді мына телефонмен бәрін айтып жатырмын. Маған осы жұмысқа қуандырып беріңіз, мен сізге көрсетемін қандай хат жазғанымды, және қандай сауалдар қойған, және қандай қазіргі кезде мынау министрліктің ішкі өздерінің бұйрықтарына түзетулер енгізу керектігі. Биылғы жазды осылай өткізіп жатыр екенсіз да, оның алдындағы жаз қалай өтетін еді сізде, каникулдарыңыз? Әрқалай, ол жерде мысалы былтыр мен семьяммен Түркияға бардым. Екі аптаға. Ол кезде басқа заман болды, ол біздің кәдімгі өзіміздің демалыс уақытымыз болды. Елде де болдық сондай жағдайлар. Жазды күні картошка терет, помидоры терет, тағы да мынау шаруаларға көмектесіп, нәпақасын сөйтіп тауып, көмірін алады қысқа. Мен өзім Сайрам ауданында болдым. Сайрам ауданында, Шымкент қаласында, Сайрам ауданында. Мен өзім Сайрам аудан тумасым. Сол жердегі больницаларға барып, сол жердегі адамдардың көңіл күйі, дәрі-дәрмек мәселелері бойынша да көрген жағдайларымыз оғанда, бастап министрі бір ауқызды, сол әліксер бұлай демешті бастарына тастап бердім. Мынау вентиляциясы бар ғой, поликлиникада адамдар келіп отырған вентиляция мәселесі толық шешілмеген екен.
одан кейін лифт сияқты жоқ екен, ол лифттерді қоймақта әлі соны сол мәселелерді әне әліге дейін яғни соны ана жоғарғы басшыларға ана кісілер біздер беріп өзіме жазып алдым оны. Бұған дейінгі демалыстарда да біз ауылға демалысқа шыққаннан кейін ауылға келіп несие кеп өзіміз қолымызда келгенде көмек көрсетеміз балдарымызға. Мысалы үйде мал бағамыз, картошка майға мұны не қыламыз. Была, значит, мы видели, как депутаты парламентов других стран во время карантина решили не уходить в отпуск. Они посчитали, что они должны работать, потому что нужно было принимать срочные законы, нужно было решать вопросы помощи. Мы решили, чем же занимаются наши депутаты. Визуально мы видели работу двух депутатов. Это работу Ирины Смирновой, которая реально значит, записалась в волонтеры, ездила по аптекам, ездила по больницам, решала вопросы, и Дана Нуржигит. Но Дана Нуржигит, она больше как бы журналист, и она использовала свой журналистский ресурс и пыталась помогать. Остальные, к сожалению, никто из них вразумительно ничего не ответил. Они, значит, пытались избегать разговора, некоторые хамили, грубили, говорили, какое вы имеете право вообще звонить и спрашивать, беспокоить меня во время отпуска. Да, многие депутаты, порядка где-то 26-30 депутатов, они не скрывали, что они отдыхают, и причем, когда им говорили, что в стране коронавирус, что они могут делать, они говорили, а что мы можем сделать? У нас закон отпуск, мы отдыхаем.